Таң, берекелі болсын, сізбен бізді тоғыстырған Таң Шолпан, құрметті көрермен, тікелей эфирде. Енді өздеріңізге мәлім, 5 күнге созылған Ұлы Дала жорығы марафон бәйгесі аяқталды. Әлбетте, жеңімпаздар бүгін Таң Шолпан төрінде. Қарсы алайық, ендеше құрметті көрермен, өздеріңізге таныстыра кетейік. 19 команданың ішінен үздік шыққан Жамбыл облысының жігіттері дәл қазір біздің студиямызда. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Орын құтты болсын, кубок құтты болсын. Енді өздеріңіз айта кетсеңіздер, алдыңғы жылдан бұл жолғы дода несімен ерекше болды? Соны айта кетсеңіздер. Бұл жолғы несімен ерекше болды? Биыл шақырым аз болды, 500 шақырым. Былтыр алдыңғы жылы, ең бірінші жылы 1200 шақырым болған. Былтыр 1300 болды. Бұл көшпенділер ойыны. Ол іріктеу болды. Аллаға шүкір, іріктеу өттік көшпенділер ойыны. Сол үшін ерекше болды. Жылдамдық өте қатты болды. Былтырғыға алдыңғы жылға қарағанда бір жылдан өте қатты болды. Сонымен ерекше болды. Енді құрметті шабандоздар, өздеріңіздің құрметтеріңізге арнайы бейне сюжет дайындадық. Алдымен соны көріп алсақ. Өз басым сыған жоқ, мақтарың да сыңа жоқ. Сіндер сынбасындар болды. Ал құрметті көрермен, Ұлы Дала жорығы марафон бәйгесінің соңғы 50 шақырымы қалды финалдық бәсеке. Қазір мынау біз аялдап тұрған Дамса ауылында жаңбырмен қоса нөсерлеп бұршақты жауып жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл да енді шабандорға өз кедергісін келтіреді. Ал қазір міне бұйырса деп Жетісу облысының шабандоздары Астана қаласына қарай аттанып кетті. Бұған дейін енді Маңғыстау мен Тараздың шабандоздары кеткен еді. Қай бірінші келгені биылғы Ұлы Дала жорығының жеңімпазы атанады. Ендеше шабандоздарға сәттілік тілейміз. Ең мықты, шын мықты биылғы марафонның жеңімпазы атансын. Аттарым аяқ сырымдесін, шабандоздар жығылмасын, ынтымақ бірлік бола берсін, Аллаға ұстан сақтасын. Ал Астана қаласының шабандоздары Ұлы Дала жорығының финалдық бәсекесі Елордаға қарай аттанды. Әлемде формула бір деген жарыста пит-стоп деген арнайы тоқтайтын бөлім бар ғой. Шабандозды көлікті дайындап жүрді тура сондай міне. Жамбыл облысының шабандоздары әулиеталық жігіттер мерзімінен бұрын ертерек келіп, атты жуып, терін сылып алып, тұяғын суытып, қайтадан жарысқа қосып жүрді. Жылдамдығын көрсеңіздер, әне мәреге бірінші болып жетуге асығып бара жатыр. Қазір мәреге 20 шақырым ғана қашықтық қалды. Қазір біздің жанымыздан дәл осы тас жолдың үстімен Маңғыстау облысы мен Жетісу облысының командасы қатарласып келе жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Жетісу облысының командасы жалпы командалық есепте бірінші орында тұр. Маңғыстау командасы екінші орында, бірақ аралық уақыт 20 минут. Егер қазір Маңғыстау алға шығып кететін болса, онда қиын болады. Сондықтан жетісулықтар өзінің негізгі қарсыластарын жібермеуді мақсат тұтып, бірге алып келе жатқан жайы бар. Шабандоздарға сәттілік тілейміз, біз қазір енді мәреден күтеміз. Шын жүрек жеңіске жетсін. Жеңіске жетелек білген бақпер осы жет. Ұрадан қалай болды, айтшы өріңіз енді. Жақсы,
жақсы. Таразын атта, уайымдадық бір азмаз. Но Таразын аттары мұқты екен тағы да дәлдеді. Былтырда екі рез біздің аттар индивидуальный зачетті екі рез бірінші кет, қайшы шоуды бірінші кет. Бір атымыз болмай қалды. Рекорд жасаған жігіттен білмейміз. Но енді Тараз үш жылды шауып бөлді, үшеуінде де өз рекордын өз жаңартып келді. Сыры неде оның? Индивидуальный де. Сыры неде? Аттарымыз мұқты. Дайындалдыңыздар. Құтты болсын, өте тамаша, құтылық тұрған сияқты сіз көзің жасал. Енді аталарымыздың ақ туын көтеріп, соны құлатпай, қазақтың көк туын ертеңгі күні ұлы дала жорығында. Мынау, көшпенділер ойында желбіретсек деген әлемдік деңгейде ойымыз бар. Елге, халыққа бәріне ризашылығымды білдірем. Балалардың шешесі дейді. Шүй болып, қырғымда қамал алмай қоймақтың. Сіздердің бүйтіп ақша беретін білгенді ұзақ өлің айтатын. Ұлы дала жорығы республикалық іріктеу марафон бәйгесіне қош келдіңіздер. Өлеңді ұзағынан айтып үшін студиямызға алдырттық енді өзіңіз. Құтты болсын тағы да. Жеңістеріңіз енді 100 километрді 5 кезеңінен өттіңіздер. Жалпы рекорд жаңартып жатыстар. Әр келген кезде сол рекордды өзіміз бұзу керек деген оймен келістер ме? Жоқ әлде ол сәйкестік болып қолай ма? Сәйкестік болады ғой өзі. Әр қалай болып отыр. Микрофонмен сөйлесеміз. Енді жылдан-жылғаны марафон бәйгі скорысы негіз қатты болып тұрады жылдамдығы. Бірінші 22-де жай болған, 23-де кішкене көтерілді. Кеше 5 шақырым болғанға 24-де бәсе қатты ерекше болып кетті бұл. Енді мәреге қарай бірінші келу үшін асығасың ол бәрі, скорысы көбейіп кетеді. Енді былтырға қарағанда қош берек деген ой болған жоқ. Алдан қалауымен келген жылдамдық. Тамаша. Енді құрам жайлы айтсақ, алдыңғы жылғы құрам қалды ма, жоқ әлде өзгертілді ме? Бейіл өзгертілді. Бірақ бәрі бұлдағы жорғанда бұлдыр Олжас болған жоқ, бек болған ағамыз болған жоқ. Енді бауыржан бауырым болған жоқ. Бұлдыр Олжас пен Нұртай екеуі болды. Алдыңғы жылы Нұртай болған жоқ, қалған бәрі болды. Енді өзгертіп отырудағы маңыздылығын айта кетсек, құрамды өзгертіп отыру немесе алдыңғы жылы тәжірибедегі алмасып отыру деген сияқты ағымен. Өзгерткенде несі жоқ, просто осы балалар шауы береді ғой. Дайындаласыз. Біздің балалар ат шыдаса болды ғой. Балаларым бар темір жігіттері ғой. Ат деп қалдыңыз ғой өзіңіз. Жалпы шабандоздардың ат баптауы басқаша болады, ерекше болады, иә? Осы жайында айта кетсеңіздер. Ат баптау дегенде бұл жерде енді ұлы дала жорығының аттары не керек қой? Жасы үлкен болу керек. 7 жастан, 8 жастан, 6 жастан жоғары болу керек аттары. Шыдамдаттар болу керек қой кішкене. Мінілген, төселген, талайды көрген. Сосын жорықтың аттары көбінесе не болу керек. Өз ойым енді әркім әр қалай болады. Аттандаған кезде бұл жаққа андай аттарды алған жақсы деп ойлаймын да. Былай айтқанда аппетит жақсы аттар, тамақты көп жеу керек та. Дегенде көп аттар тамақ жемей құрайды да бұнда. Тамақты көп жесе аттың сүйегіне де қарайсың ғой бір жағынан. Қарынды болу керек. Күтудегі өзінің бір ерекшеліктері бар дейсіз. Иә, енді әркімнің ойы әрқалай, мен өз ойымды айтып отырмын да. Иә, тамаша. Төзімді, шыдамды ат керек болса. Жалпы қанша уақыт дайындалдыңыздар бұл осы ұлы дала жорығына? Негізі шыны керек, ол біз дайындалған жоқ бұл жерге. Мәссаған. Біз дайынбыз деп. Дайындықсыз келген қалай болады екен? 2022-де 1200 шақырымның өзінде де біз ағамыз бізге ескертті. Ескерткен кезде біз 3 күн ба, 4 күн бұрын ескертті. Бекболат бауырым
жылқыларды таңдап-таңдап отборын жылқылар шығарды да. Сапарға шығып 1200-дің өзінде де біз аттан да бірінші келдік, орнынан да төрт кегеміз. Енді ол қалай айтқан кезде ол тұяқ қой. Ат шабама, бақ шабама дегендей бағың болса кіресің. Жылдап дайындаған атың өзі де бағың жоқ болса кіре алмайсың да. 2-3 күн дайындап кірсең, бақ та ол бағың жанып тұрса, бір күн, бір сутқада дайындап шығып кетсең де бағың жанып тұрса сол кезде де кіріп кетесің. Ол уже пешенеңе жазылық болғанда сен қаншанша кіресің, қаншанша орын келесің, қаншанша орын келесің да. Оның бәрі жазылып тұр. Микрофон қосыңыз. Дайындалмады дегенге сіздер ойлап қалмаңыздар. Ордақта тұрған ақталып келе салды деп. Жаңағы ағаларымыз болады, жаңағы атпен айналысып отқан ағаларымыз, бізде енді сырттай бауырларымыз бәріміз қарап, апаратын атты қарап жүреміз ғой. Қаны бар, ішкен аралас, шабады дегендей. Сол кісілерге айтып қоямыз егерлеріне, Алла қаласа Ұлы Дала жорығына барамыз, атыңыз жақсылап дайындай беріңіз дегенде, сол кісінің қолынан өтеді. Біз шабан бапкерлеріміз барып таңдап қарайды. Шабандыздарға отырғызып, мынаған отырасың, сен мынаған отырасың деп. Іріктеуден өтеді. Аха, іріктеуден өткізіп сөйтіп келеміз. Бізде мынандай да. Енді әр облысқа айта алмаймыз енді. Мынау облыс мынандай, мынандай. Әр облысқа жауап бере алмаймыз. Өзіміздің облысымыздың, Жамбыл облысының ат белгілер ағаларымыз бар, аталарымыз бар. 24 сағат біз сапарға шыққан күннен бері, сапардан шығып келген күннен бері ұйқыларын төрт бөліп, ұйқыларын бөлмей жүрген аталарымыз бар, ағаларымыз бар, бауырларымыз бар. Сол кісілердің арқаларында неше түрлі. Жамбыл облысы деген бізге негізі атқа жақын жеріміз. Жамбыл облысы. Сол кісілердің арқасында, сол кісілердің дұғаларымен сапарға шығып, шығарып жібереді, сапардан күтіп алады. Сол кісілердің арқаларында енді қалай дейміз, бірінші Алладан ғой енді. Екінші сол ағаларымыз ат таңдап береді, бүткіл жағдайымыз жасап береді. Мысалы неше тұрады, не бір ағаларымыз бар ғой, сапарымызға шығарып жібереді, киімімізді алып береді, тамағымызды алып береді, ақша жинап береді, ат белгілер ақша жинай қалады. Бәрі жолымызға да. Оның үстіне киелі мекеннен келіп отқаннан кейін әрине орын алу керек. Енді мен қазақтың қара киелі домбырасын бекер алдыртқан жоқпын, өзіңізге ұсынайын. Шабандоздардың атынан бір тамаша арнау болсын. Бек болағамызға. Ауыл туралы айтасың, ауылды қалай? Шабыт кебегенде қай жақта келеді шабыт? Ал шабыт бәрекелді. Ал рахмет мынау жігіттер өстіп сыйлап осындай дүниелерді жасап біздің жігіттерді құрметтеп өз студияға шақырып жатқандарыңызға мынау сіздерге творчество болып табыс, тірліктеріңіз, жұмыстарыңыз алдыға жүре берсін, жасай беріңіздер. Енді Құдай бұйыртса, Алла қаласа келесі жылы чемпион боламыз деген ойдамыз. Мынау енді біраз күн жолда жүріп шаршап, үйін шаршап тұрған, ауылды шаршап сағынып тұрған ағайындардың, біздің жігіттердің командаларынан ауылға барамын деген әнді орындап берейін. Тамаша. Жол жүрем бүгін, тағы да бүгін жол жүрем. Ел жаққа барам, жүрегім елдеп ел жүреп. Ауылдың суы, ауылдың нуы аңсатты. Күйбең тірліктің дүрбең шулары шаршатты. Ауылға барам, бәрі де туы сел жақта. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбаққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбаққа. Жол жүрем бүгін, бармасам елге болмайды. Тынысымды ашам, тілеймін елге маңдайды. Ет жақындарым аттанып кеткен келмеске. Көз көргендерден
азайып қаптау сол қайғы. Ауылға барам, дәрде туы сел жақта. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Көшірді. Бәрі келді. Ендеше Жамбыл облысының атынан келіп отқан өздеріңізге біз алғыс білдіреміз. Жеңістеріңіз тағы да құтты болсын. Енді алдағы уақытта чемпион болыңдарыңызға тілектеспіз. Жылқыларыңыз шаршамасын, өздеріңіздер шаршамаңыздар. Әрдайым тек қана биікте бола беріңіздер.